Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ve men ittaba'a hudah ve ba'd. Bugün sizlerle birge İmam Salih ibn Fawzan el-Fawzan'ın hafizahullah Akidatu Tawhid, yani Tawhid Akidası kitabını okuda jalgastıratın bolamız. Kelip jetken jerimiz 2-nji bab bolatın, yani Al-Babu Thani fi bayani ma'na tawhidi ve anva'ihi tawhidin mağınası jene onun türleri attı bab bolatın. Şeyh sözün bastap aytadı: At-tawhidu huwa ifradullahi bil halqi ve tadbiri ve ikhlasul ibadati lahu ve tarku ibadati ma siwah ve izbatu ma lahu min al-asma'il husna ve sifatil ulya وتنزيهه عن النقص والعيب فهو بهذا التعريف يشمل أنواع التوحيد الثلاثة وبيانها كالتالي. اعتقد توحيد دين مس الله سبحانه وتعالى جرتوش استيرد بسخروش ريتندي ون جالغز داوديت. يعني الله سبحانه وتعالى استيرد بسخرودا ار جرتلستارد جرتودا جالغز әрі бір екендігін бекітіп соған иман келтіру дейді. Сондай-ақ Аллах субханаху ва тааляға ғибадатты ықыласты түрде арнау және де Аллах субханаху ва таалядан басқаларға құлшылық етуді тәрк ету, оны тастау дейді. Сондай-ақ Аллах субханаху ва тааляға лайықты болған, тиесілі болған Құран мен Сүннетте келген есім сипаттарды бекіту дейді. Сондай-ақ Аллах субханаху ва тааляға лайық емес болған кемшіліктерден, айыптардан Аллах субханаху ва тааляны пәктеу дейді. Осы анықтама арқылы, яғни осы анықтама таухидтің үш түрін қамтып кеткен дейді. Ол таухидтің үш түрі келесідей дейді. Әуелен توحيد الربوبية برنشدين توحيد الربوبية ديت ويتضمن الفصول التالية توحيد الربوبية كليسة ترمختاردا يعني كليسة تارولاردا قامتيد ديت برنش سايت هذا الفصل الأول نمسى الفصل الأول في بيان معنى توحيد الربوبية وفطريته وإقرار المشركين به برنش تارو Tawhid rububiyyanın mağınası және де Tawhid rububiyyanı тіпті müşriklerden özü бекіткендігі әрі ол адамның туа біткен сенімі екендігі жайындағы тарау дейді бірінші бап. Al-faslu thani екінші бап дейді, екінші тарау дейді. Fi bayani mafhumi kalimati rabbi fil qur'ani wa sunna wa tasawurat al-umam ad-dalla fi babi rububiyya wa raddu alayha. Айтады, Rabb, яғни Rabb-ы сөзінің Құран мен Сүннетте қандай көріністе түсіндірілгендігі жайындағы тарау дейді. Сондай-ақ Rabb-ы сөзінің немесе Раббылықтың, яғни таухид рубубияның түсінігі жайында кейбір адасқан үмбеттердің қате түсініктерінің баяны дейді. Және де оған кері жауап, яғни сол қате түсініктерге қарсы жауап дейді. Аль-фаслу сарис үшінші тарау дейді, айтады: "Фи баяни худуил кауни фил инқияди ва таати лилла". Үшінші тарау айтады, яғни бүкіл жаратылыстардың Аллах субханаху ва тааляға сондай бір мойынсынған әрі бағынған күйде екендігі жайында айтылатын тарау дейді. Аль-фаслу рабиу төртінші тарау фи баяни манхаджил Қурани фи исбати вахданияти Аллахи фил халқи вар-ризқи ва ғайри залика. Төртінші тарау айтады, Құранда Аллах субханаху ва тааляның ризық беруде және жаратылыстарды жаратуда жалғыз екендігіне дәлел болатын аяттардың баяны әрі олардың түсіндірмесі деді. Яғни Құранда келген аяттардың, яғни Алла субханаху ва тааляның жаратуда және ризық беруде жалғыз екендігіне дәлел болатын аяттардың түсіндірмесі, оның баяндамасы деді. Al-faslul khamis 5-ші тарау айтады.
في بيان استلزام توحيد الربوبية لتوحيد الألوهية. 5-ші тарауда айтады, тавхид рубубияның тавхид аль-улухияны талап етуі онымен тығыз қарым-қатынасының баяны дейді. Баракаллаху фикум. Сосын шейх хафизахулла сөзін бастап, 1-ші тарауда айтуға, баяндауға кіріседі, айтады: "Аль-фасл ал-ауал, 1-ші тарау, фи баяни маъна тавхид ар-рубубия ва иқрар аль-мушрикина бихи". 1-ші тарау тавхид ар-рубубияның мағынасы және мүшриктердің тавхид рубубияны бекіткендігі жайындағы баб немесе тарау дейді. Айтады: "Ат-тавхиду би маънаху ал-ам хуа и'тиқаду тафарруди Аллахи тааля бир-рубубия ва ихласу аль-ибадати лаху ва исбату ма лаху мин аль-асмаи вас-сифат фа хуа саласату анваъин". Тавхид әуелден, яғни тавхид не екенін айта кетсек дейді, айтады, тавхид дегеніміз жалпылай түрде алған кезде, яғни оны үш бөлікке бөлмей жалпы түрде айтатын болсақ дейді, тавхид дегеніміз Аллах субханаху ва тааляның раббылық сипаттарда, раббылық етуде жалғыз екендігін илану дейді. Сол нәрсеге сену, сол нәрсені иғтиқат қылу дейді. Сондай-ақ Аллах субханаху ва тааляға ғибадаттарды ықласты түрде арнау, оған еш нәрсені, яғни ешкімді серік қоспау дейді. Сосын Аллах субханаху ва тааляға лайықты тиесілі болған Құран мен Сүннетте келген есім сипаттарды бекіту дейді. Ол үш түрден тұрады дейді. Яғни тавхид үш түрден тұрады. Біріншісі тавхидур рубубия. Біріншісі тавхидур рубубия, екіншісі тавхидул улухия, үшіншісі тавхидул асмаи ва сифат. Сосын айтады: "Ва куллу науин лаху маънан ла будда мин баянихи ли ятахаддада аль-фарқу байна хазихи аль-ануаъ". Бұл үшеуінің әр қайсының өзінің жеке мағынасы бар дейді. Оның мағынасы анық болу үшін оны баяндау керек дейді. Айтады: "Бірінші тавхидур рубубия". Бірінші біздің анықтама беретін тавхидтің түрі ол тавхидур рубубия. Тавхидур рубубия дегеніміз не айтады? Уа ифрадуллахи тааля би афалихи. Яғни тавхидур рубубия дегеніміз Аллах тағаланың істерінде Аллахты жалғыздау. Яғни ризық беру, жарату, жаңағыдай өмір беру, өмірді алу, тірілту, өлтіру деген сияқты. Сондай-ақ істерді басқару, жаңбыр жаудыру, жерден ризық шығару, тағы да осындай Аллах субханаху ва тааляның істеріне қатысты нәрселерде Аллах субханаху ва тааляны жалғыздау. Яғни Аллах субханаху ва тааламен басқа бір нәрселер немесе біреулер сол нәрселерге құдіретті немесе сол нәрсені иемденеді деп сенбеу, ол нәрсені теріске шығару. Сосын сөзін жалғастыра айтады: "Би ан юътақада аннаху вахдахул халиқу ли джамиил махлуқат". Мәселен дейді, Аллах субханаху ва тааля осы жаратылыстардың барлығын тек өзі ғана жаратушы, оның жаратушысы тек ол ғана екендігін бекіту, сол нәрсеге сену дейді. Аллах субханаху ва тааля айтқандай: "Аллаху халиқу кулли шей". Аллах субханаху ва тааля барлық нәрсенің жаратушысы дейді. Басқа аятта айтқандай Аллах тағала айтады: "Валлаху халақакум ва ма таъмалун". Аллах тағала сендерді де, сендер жасап жатқан нәрселерді де жаратқан дейді. Сосын тағы да Аллах субханаху ва тааляның ризық беруде жалғыз екендігін сену, бұл да тавхид ар-рубубияға жатады екен. Айтады: "Уаннаху ар-разиқу ли джамии ад-даваб валь-адамийина ва гайрихим". Аллах субханаху ва тааля жануарлардың да, басқа да бауырлар мен жорғалаушылардың да, тағы да басқа да жәндіктердің, құрт құмырсқа, шіркейлердің барлығының, тіпті адамдардың және де барлық судың астындағы балықтарға дейін, судың астындағы жануарлардың барлығына дейін Аллах субханаху ва тааля жалғыз өзі олардың ризығын беретінін, олардың ризығы Аллахтың қолында екенін сену дейді, сол нәрсені бекіту дейді. Алла субханаху ва тааля айтқандай: "Ва ма мин даббатин фил арди илля алаллахи ризкуха". Яғни жер бетіндегі қандай да бір тіршілік иесі болмасын, оның ризығы Аллахтың қолында дейді.
Аллахтан дейді. Сосын айтады: "Уаннаху маликул мулк вал мудаббиру ли шуунил аалами куллихи юалли ва яъзил ва юизу ва юзиллу қадирун аля кулли шей юсаррифу лейла ван нахар ва юхйи ва юмит". Сонда Аллах субханаху ва тааланың патшалардың патшасы екендігіне, яғни патша мүлк иесі екендігіне, сондай-ақ бүкіл істерді, яғни аспандар мен жердегі бүкіл істерді басқарушы екендігіне, сондай-ақ Аллах субханаху ва тааля кімді қаласа соны құрметті ететіндігі, және кімді қаласа соны қорлап қоятындығы, сондай-ақ Аллах субханаху ва тааля барлық нәрсеге құдіретті екендігі, түндізді күнмен, күндізді түнмен ауыстыратындығы, және өмір беретіндігі, және өлтіретіндігі, және тірілтетіндігі, және өлтіретіндігі, осының барлығы Аллах субханаху ва тааляның раббылық етуіндегі жалғыздығына жатады, яғни таухидур рубубияға жатады. Аллах субхан тааля қандай: قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب. Айтады, айт деді: Аллахым мәлікіл мүлк, яғни патшалардың патшасы, бүкіл патшалардың патшасы, аспандар мен жерлерді, аспандар мен жердегілердің раббысы, басқарушысы, патшасы деп айт деді. Тутил мүлка мән таша, сондықтан Раббым, сен кімге қаласаң соған мүлк бересін. Ватанзиул мулка мимман таша, кімнен қаласан одан мүлікті, яғни патшалықты, басқаруды, билікті алып қоясын. Ватуизу ман таша ва тузиллу ман таша, кімді қаласан құрметтетесін, ал кімді қаласан қорлап қоясын. Биадикал хайр, сенің қолыңда жақсылықтардың барлығы дейді. Иннака аля кулли шайин қадир, расында сен барлық нәрсеге құдіреттісің дейді. Тулиджу лейла фин нахар ва тулиджу нахара фил лейл, күндізді түнмен, түндізді күнмен алмастырасың дейді. Ва тухриджул хайя минал майити ва тухриджул майита минал хай, өліден тіріні, тіріден өліні шығарасың дейді. Ва тарзуқу ман таша у би гайри хисаб, және де кімді қаласаң соны есепсіз ризықтандырасың дейді. Яғни осы аятта ва тухриджул хайя минал майити ва тухриджул майита минал хай, яғни өліден тіріні, тіріден өліні шығарасың дегенде кейбір ғұламалар тәпсірлегенде, яғни кәпір адамнан мұсылманды, мұсылман адамнан кәпірді шығарасын деген мағынада. Мәселен, кәпір адам, яғни Ибраһимнен және де Абдулладан ең ұлы пайғамбарлар, яғни Мұхаммед бен саллаллаһу алейхи ва саллям, Ибраһим шықты. Яғни Ибраһимнің әкесі Азардан Ибраһим шықса, Абдулладан пайғамбарымыз Мұхаммед ибн Абдилла саллаллаһу алейхи ва саллям шықты. Сондай-ақ тіріден өліні шығарасың дейді. Яғни тіріден өліні шығарасың дегенге мысал ретінде, мысалы айтады, Нұхтың баласы, яғни пайғамбар, елші, ең ұлы, Улул Азм, ең ұлы болған 5 елшінің бірі, сол елшіден, яғни баласы, яғни өлі бала шығады. Яғни өлі бала дегеніміз, яғни жүрегі өлген, иман келтірмеген, яғни кәпірлердің қатарында болған баласы шығады. Осы, яғни осы аяттың мағынасын кейбір ғұламалар осылай тәпсірлеген екен. Яғни мұсылман адамнан кәпірді, кәпір адамнан мұсылманды шығарады екен Аллаһ субханаһу ва тааля. Сосын сөзін жалғастырып айтады: وقد نفى الله سبحانه ان يكون له شريك في الملك او معين كما نفى سبحانه ان يكون له شريك في الخلق والرزق. Аллаһ субханаһу ва тааля өзіне ешбір теңдес жоқ екен, өзінің ешбір теңдесі жоқ екендігін Аллах субханаху ва тааля көптеген аяттарда айтты дейді. Және де оның бір теңдесі болып қалудан Аллах тағала өзін пәктеді, ол нәрсені жоққа шығарды дейді. Мысалы, Аллах субханаху ва тааля жаратуда, немесе ризық беруде, немесе патшалық, басшылық етуде оған бір серік, яғни ортақ
ортақ немесе бір теңдес немесе бір жәрдемдес бар екенін Аллах тағала не қылды дейді, жоққа шығарды дейді. Аллах субханаху тағала айтқандай: "Хаза халқуллах фааруни маза халақал ладина мин дуни". Аллах тағала айтады: "Міне, Аллахтың жаратқан нәрсесі осы. Яғни жер бетіндегі, аспандағы нәрселерді қараңдар, міне осы Аллахтың жаратқан нәрсесі" дейді. Ал сендердің Аллахтан өзге құлшылық етіп жүргендерің жаратқан нәрсесін көрсетіңдерші деп айт деді. Яғни кез келген мүшрикке немесе кез келген Аллахқа серік қосушы адамға барып осы аятты айтсаңыз болады. Хаза халқуллах, міне Аллахтың жаратқан нәрселері осы. Біз бармыз, аспан бар, жер бар, оның арасындағы нәрселер бар. Бүкіл нәрселерді Аллах субхана тағала жаратты. Ал сендердің Аллахтан өзге құлшылық етіп жүрген әулиелерің, немесе әмбиелерің, немесе тастарың, немесе ағаштарың, немесе бір тағы да бір кесенелерің, тағы да басқа шүберектерің, тағы да басқа да сондай бір ырым наным сенімдерің, яғни өздерің тәңір қылып алған нәрселерің не жаратты, соны көрсетіңдер. Бір нәрсе жаратты ма? Яғни Аллах субханаху тағала айтады: "Міне осы, яғни жаратушы осы нәрселердің бәрін жаратқан Аллах құлшылық етілуге лайықты емес пе? Неге сендер қайдағы жоқ еш нәрсені жаратпайтын, өздеріне не пайда не зиян бере алмайтын нәрселерге табынасыңдар?" Яғни бұл ақылдылықтан емес бұл. Яғни ешқашан ақылдылықтан болмаған, яғни жаратушы Аллах субханаху ва тааланы қойып, басқа бір яғни ойдан жасалған алған тәңірлерге құлшылық ету. Субханалла, юз Құранда келгендей: "Арбабу мутафарриқуна хайрун амиллахул вахидул қаһар". Юсуф алейхиссалату вассалам, яғни неге түскен кезде, қамауға, қапасқа алынған кезде, зынданға түсірілген кезде сол зындандағы адамдар айтады: "Арбаб мутафарриқуна хайрун амиллахул вахидул қаһар". Ақыли дәлел, ақыли сендерге сөз айтайын деді. Әр түрлі болған тәңірлер немесе раббалар жақсы ма, немесе жалғыз Аллахқа құлшылық ету жақсы ма? Яғни қарасаңыздар, қазір неше түрлі жалған тәңірлер бар. Адамдар неше түрлі тәңірлерді ойдан құрастырып алған. Мынау анаған табынады, мынау басқасына табынады, соларға айту керек та. Солар жақсы ма, әлде жалғыз болған Аллах тағала жақсы ма? Соған құлшылық ету жақсы ма? Немесе қайдағы жоқ бір тәңірлерге шашырап жүрген жақсы ма? Субханалла, олар еш нәрсені жаратпағанда еш нәрсе олардың қолынан келмейді де, тіпті өздеріне пайда не зиян бермейді де. Аллах субхана тағала жаратушы, ризық беруші, істерді басқарушы, өмір беруші, өлім келтіруші, оның барлығы субханаху тағала Аллахтың қолында. Сол Аллах жақсы емес пе? Неге сендер Аллахтан басқа нәрсеге жөнелесіңдер? Аллахтан басқа нәрсеге неге жүгінесіңдер? Яғни осылай, яғни кез келген ширк жасап жүрген адамға осы сұрақтар қойылса болады екен. Сосын басқа аятта Аллах субханаху ва тааля айтады: "Амман хазал лази йарзукукум ин амсака ризқа". Яғни сендерге келіп жатқан ризықты, сендерге беріп жатқан ризығын егер Аллах субханаху ва тааля тоқтатып қойса, сол сендер тәңір қылып алған, сол сендер құдай қылып табынып жатқан нәрселерің сендерге ризық бере ме дейді. Яғни Аллах субханаху ва тааля егер бізге беріп жатқан ризығын тоқтатып қойса, сол нәрселер сендерге ризық бере ала ма? Бұл сөзсіз олар өздеріне өздері пайда бере алмайтын, адамдардың қарауына мұқтаж болып тұрған нәрселер қалайша ол адамдарға бір пайда немесе бір зиян бере алады? Басқа бір аятта айтады Аллах субханаху ва тааля, Мүлк сүресінің ең соңғы аятында айтады: "Қул араайтум ин асбаха мауукум ғаура фаман яатикум бимаин маин". Айт дейді: "Осы сендер көріп тұрған сулар, осы сендер қолданып жүрген суларың тартылып жоқ болып кетсе, Аллахтан басқа сендерге біреу сол суды қайтып орнына келтіре ала ма? Немесе сендер ішіп қолданатын бір су сендерге алып келе ала ма, жібере ала ма?" дейді. Яғни сөзсіз олар еш нәрсеге шамалары келмейді. Олар өздеріне бір пайда бере алмайтын жансыз заттар болғандықтан олар қалай адамдарға бір пайда бере алсын? Субханалла, сол үшін бауырлар, бұл ойланатын нәрсе. Яғни не пайда бере алмайды, не еш нәрсені жаратпайды, не өзіне бір зиян, не пайда бере алмайды, не болмаса немесе адамдардың көмегіне мұқтаж болып тұрған нәрселер қалай ол құлшылық етілуге лайықты? Осы нәрсені дұрыс ойлану керек,
осы нәрсені адамдар дұрыс түсіну керек бауырлар. Баракалла фикум. Сосын айтады: "Кама а'лана инфирадаху бир-рубубийяти аля жамии халқихи фақал". Сондай-ақ Алла субханаху ва тааля раббылық етуде жалғыз екендігін ашық түрде жариялады деді. Бүкіл жаратылыстардың үстінде, яғни Аллах тағала жаратуда жалғыз екендігін неғылды дейді, жариялады дейді. Алла субханаху ва тааля айтады: "Алхамдулиллахи раббил аалямин". Әлемдердің Раббысы Аллахқа мақтаулар болсын. Яғни барлық мақтаулар әлемдердің Раббысы Аллахқа ғана тиесілі, Аллахқа ғана тән деп Фатиха сүресінің яғни екінші аятында айтылған. Және басқа аятта Алла субханаху ва тааля айтады: "Инна раббакумуллаху аллази халақа ас-самавати вал-арда фи ситтати айямин сумма истава аляль-арш يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره ألا له الخلق والأمر تبارك الله رب العالمين". Сендердің Раббыларың Аллах, ол сондай Аллах, яғни аспандар мен жерлерді 6 күнде жаратқан. Сосын аршыға көтерілген дейді. Және де бірін-бірі артынан бірден талап етіп тұратын күндізді түнмен жауап тұрушы дейді. Сосын күнді айды және жұлдыздарды өз әміріне бағындырған дейді. Әлі әләхул халқ уәл әмру, расында істе жаратуда, әмірде жаратуда, істе жаратуда тек Аллахқа ғана тиесілі дейді. Табаракаллаху раббул әләмин, әлемдердің Раббысы Аллах табарық, яғни өте берекелі дейді. Өте жоғары мәртебелі. وقد فطر الله جميع الخلق على الإقرار بربوبيته حتى إن المشركين الذين جعلوا له شريكا في العبادة يقرون بتفرده بالربوبية كما قال تعالى قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم سيقولون لله قل أفلا تتقون قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون سيقولون لله قل فأنا تسحرون. الله سبحانه وتعالى жалғыз екендігін тіпті мүшріктердің өзі бекіткен дейді. Алла субханаху ва тааля бүткіл жаратылыстарды туа біткен бір құдайшылдық сеніммен жаратқан дейді. Яғни бүкіл адамзат баласы туылған кезде, яғни туа біткен сеніммен туылады екен. Яғни Алла субханаху ва тааляны жалғыз деген сеніммен туылады екен. Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтқандай: "Куллу маулудин юладу алял фитра. Абаваху юахиданихи ау юнассуранихи ау юмаджисани". Яғни бүкіл адамзат баласы, бүкіл жаңадан туылған нәресте фитраның үстінде, яғни туа біткен бір құдайшылдық сенімнің үстінде туылады дейді. Алайда оның әке шешесі не оны яхуди қылады, немесе насрани қылады, немесе отқа табынушы мәжуси қылады дейді. Ал негізі, егер сол адам сол жаңадан туылған нәресте оған сыртқы әсерлер әсер етпейтін болса, сол сеніммен қалатын болса, ол жүрегінде Аллах тағаланың жалғыз екенін білумен өмір сүретін, сол нәрсемен өтетін болады екен. Оған дәлел, яғни мүшріктердің өзі де Алла субханаху ва тааляның раббылық етуде жалғыз екендігін бекіткендігіне дәлел. Алла субханаху ва тааля айтады: "Қул ман раббу самавати саб'и ва раббул аршил азим". Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады: "Сен оларға айт, жеті қабат аспан мен ұлы аршының Раббысы кім?" деп сұрау олардан дейді. "Саякулуна лиллах қул афала таттақун". Олар айтады, олардың барлығы Аллахқа тиесілі. Жеті қабат аспанда және де ұлы аршының барлығы ол Аллахқа тиесілі дейді. Сонда айтады: "Құл әфәлә таттақуын". Айт ендеше оларға, сендер сонда да қорықпайсыңдар ма? Сонда да тақуалық қылмайсыңдар ма? Сосын айтады: "Құл мән биядихи малакуту күлі шей, уахуа юджиру, уаля юджару алейхи ин кунтум таалямун". Айт оларға,
Бүкіл нәрсенің мүлкінің, бүкіл нәрселердің мүлкі кімнің қолында, бүкіл нәрселердің басқаруы кімнің қолында, және де ол көмектесетін, ол қорғайтын, әрі оның азап қалаған адамын ешкім қорғай алмайтын ол кім деп айт дейді оларға. Яғни Аллах тағала қорғайды кімді қаласа, бірақ Аллах тағала егер біреуге азапты қаласа, одан Аллахтың ол адамды Аллахтан араша алып қалатын ешкім жоқ. Ондай сипатқа кім ие егер біле білсеңдер деп сұра дейді олардан. Сонда олар айтады: "Саякулуна лиллах, қул фа анна тусхарун". Олар айтады: "Бұның барлығы Аллахқа тиесілі" деп айтады олар. Сол кезде олар Аллах Субхана тағала айтады: "Егер сен олардан өсіп сұрайтын болсаң, олар саған олар бірден айтады: "Саякулуна лиллах, бұның барлығы Аллахқа тиесілі" деп айтады дейді. Сол кезде айтады: "Қул фа анна тусхарун". Оларға сол кезде айт: "Неге онда не ендеше сендер неге қатты адасудасыңдар? Неге қатты қателесудесіңдер? Неге қатты ауытқудасыңдар" деп айт дейді. Бұл Мүминун сүресінің 86-89 аяттары. Сосын сөзін жалғастырып айтады: "Фахаза тавхиду лам язхаб иля нақидихи таифатун маруфа мин бани адам". Яғни бұл таухидті, яғни Раббылық Аллахтың субханаху ва тааля, Аллах субханаху ва тааляның Раббылық етуде жалғыз екендігін, Аллах субханаху ва тааляның жаратушы, ризық беруші екендігін жоққа шығаруда белгілі бір тайпа жоқ дейді. Бірақ кейбір адамдар ғана болған, оны шейх айтады қазір: "Балил қулубу мафтуратун алял иқрари бихи". Өйткені неге ешбір адам бұны ашықтан ашық жоққа шығаруға бара қоймаған? Өйткені негізі жүректер Алла субханаху ва тааляны жалғыздаудың үстінде не қылған дейді, туа біткен сеніммен жаратылған дейді. Аллаху мин кауниха мафтуратан алял иқрари бигайрихи миналь маўджудат. Яғни Алла субханаху ва тааляның жалғыз екендігін басқа нәрселерді, яғни көзіне көрініп тұрған басқа нәрселердің сонда екендігін бекітуден де артық көріністе олар жүректерімен бекітетінде етіп Аллах тағала оларды сол көріністе жаратқан деді. Кама қалат русул фима хакаллаху анхум, елшілер айтқандай қауымдарына келіп айтады: "Қалат русулухум афиллахи шаккун фатири самавати вал ард ядуукум лиагфира лакум мин зунубикум ва юахирукум иля аджалин мусамма қалу ин антум илля башарун митсуна туридуна ан тасуддуна амма кана яъбуду абауна фаатуна бисултанин мубин". Елшілер айтты дейді қауымдарына: "Афиллахи шаккун фатири самавати вал ард", аспандар мен жерді жаратушы Аллахта күмәндарың бар ма? Сендер сол аспандар мен жерді жаратқан Аллахтың бар екендігіне күмәндарың бар ма, күмәнданасыңдар ма деген ол сендерді, яғни ол Аллах субханаху ва тааля сендерді, сендердің күнәларың кешірілу үшін сендерді шақырады дейді. Яғни тура дінге, тура жолға, және де сендерге белгілі бір мерзімге дейін уақыт мұрша береді дейді. Сол кезде қауымдар айтқан: "Қалу ин антум илля башарум мислуна", сендер бар болған біз сияқты адамсыңдар. "Туридуна антасуддуна амма кана ябуду абауна фатуна бисултани мубин", сендер бар болғаны біз сияқты адамсыңдар, әрі сендер бізді, біздің аталарымыз табынып жүрген нәрседен тосып қоюды қалайсыңдар. Бар болғаны сол ғана, бізге анық ашық болған бір дәлелдер, белгілер келтіріңдер деп талап ететін болған. Субханалла, қарасаңыздар осы аятта елшілер қауымдарына: "Сендер аспандар мен жерді жаратқан Раббыда, яғни Аллахта күмәндарың бар ма?" деген кезде олар "күмәніміз бар" немесе "оған сенбейміз" деп айтқан жоқ. Бәлки не қылды, олар кінәнің бәрін елшілерге артып жіберді. Айтты: "Сендер бар болған біз сияқты адамсыңдар, яғни періште емессіңдер, тағы да басқа емессіңдер. Егер Аллах қаласа", басқа аяттарда келгенде, "онда бізге періште жібере салатын еді" дейді. Субханалла. Олар яғни айтады, егер Аллах қаласа, яғни адамдарды емес, бізге елшілерді, елшілер ретінде періштелерді жіберген болар еді дейді. "Бірақ сендер бар болған біз сияқты адамсыңдар, яғни басқа бір аяттарда келгенде, біз ішетін сияқты ішесіңдер, біз жейтін сияқты жейсіңдер" дейді. Субханалла. "Бірақ та сендердің мақсаттарың" дейді, айтады, "бізді, біз бабаларымыз
табынып жүрген нәрседе біздің бабаларымыз табынып жүрген нәрседен бізді тосып қою ғана дейді. Субханалла, қазір бұл мүшриктердің сөзін қазіргі таңда мынау бабалардың жолы, аталардың жолы деп айтып жүргендер дәл осы сөзді айтады. Оларға Құран сүннетте былай келген, мынау нәрсе дұрыс емес, Алла субханаһу ва тағалаға серік қосуға болмайды, аруақтан дұға тілемеңіз, ата болмайды, әже болмайды, бұл рұқсат емес деп айтып жатсаңыз, олар айтады, біз аталарымыз, бабаларымыз осы нәрседе болатын, біз де солардың жолындамыз деп, олар тура бұрынғы сол мүшриктердің сөзін қайталаудың үстінде. Өкінішке орай, бірақ та бұл тек сол жаңағыдай соқыр ілесудің, яғни ақиқатты көрмеудің салдарынан, яғни дәлелді ізденбеудің зардаптарынан болып табылады. Яғни оларға анық ақиқат дәлелдер келіп тұрған кезде, Құран сүннетті, Құранның аяттары, Пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям шариф хадистері оқылып жатқан кезде олар осындай сөздерді айтатын болған. Айтатын болған, әлі де айтуда, яғни баршамызға мәлім болғандай, көбіміз білетіндей, яғни сол совет өкіметінен қалған адамдармен осылай сөйлесіп көрсеңіз, немесе қазіргі таңдағы кейбір адамдармен де сөйлесіп көрсеңіз, яғни осы сөздерді айтады. Яғни біздің дәстүріміз, біздің ата жолымыз, баба жолымыз осы ғой, енді біз не істейміз деген сияқты сөздер айтады. Бұл тура сол кезіндегі мүшіктердің сөзі. Оларға да елшілер, келіңдер, тек Аллаһқа ғана қосылып етіңдер, оған ешкім серік қосмаңдар деген кезде олар осы сөздерді айтатын болған. Біздің бабаларымыз, біздің аталарымыз жүрген жолдан сендер бізді тосып қойғыларың келіп жатыр ма деп елшілердің бетін қайтаратын болған. Сол сияқты қазір Аллаһқа шынайы шақырушы дағуатшылардың бетінде кейбір адамдар, кейбір дәстүр немесе баба жолын қуалаған адамдар осындай сөздерді айтуда. Алла субханаһу ва тағала олардың баршаларына хидаят, туралық берсін. Сосын шейх сөзін жалғастырып айтады. وأشهر من عرف تجاهله وتظاهره بإنكار الرب فرعون. ең қатты белгілі болған, аты әйгілі болған, яғни Раббыны жоқ деуде, немесе өзін мен сендердің ұлы Раббыларыңмын, мен сендер үшін өзімнен басқа Раббыны білмеймін деп айтып шыққан ол Фирауын дейді. Яғни ең әйгілі болған, яғни Раббыны жоққа шығаруда ең әйгілі болған ол Фирауын дейді. Немесе Раббыны жоққа шығарғысы келуде, яғни ең белгілі болған ол не? Фирауын дейді. وَقَدَ كَانَ مُسْتَيْقِنًا بِهِ فِي الْبَاطِنِ كَمَا قَالَ لَهُ مُوسَى قَالَ لَقَدْ عَلِمْتَ مَا أَنْزَلَ هَا أُولَاءِ إِلَّا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ بَصَائِرِ وَإِنِّي لَأَظُنُّكَ يَا فِرْعَوْنُ مَثْبُورًا. Бірақ та ол Фирауын сырттай Аллаһтың жоқ екенін айтып шықса да, немесе өзін мен сендердің ұлы Раббыларыңмын деп шықса да, не істейтін болған, ол іштей білетін болған Аллаһтың бар екендігін, Аллаһтың жалғыз екендігін, ол өзі жүрген бір адам екендігін, әрі ешбір Раббылық сипаттарға ие емес екендігін ол білетін болған. Оны Муса алейхиссалату вассалам оның өзіне, яғни бетіне басып тұрып айтады. Қала лақад алимта ма анзала хаулаи илля раббу самавати вал арди басаир. Яғни ей Фирауын, адамдар ойлану үшін осы аяттардың барлығын, осы нәрселердің барлығын Аллаһ тағала, яғни аспандар мен жердің Раббысы болған Аллаһ тағала түсіргенін сен білесің ғой дейді. Яғни сен білесің ғой деп айтқан. Яғни Муса алейхиссалату вассалам оны, яғни Фирауынның жүрегін білмейді, ғайыпты білмейді Муса, бірақ Аллаһ субханаһу ва тағала оған хабар берді, уахи қылып. Яғни Фирауын жүрегінде Аллаһты танитындығын, жүрегінде Аллаһтың жалғыз екендігін білген, бірақ та не қылды, сырт көзге олай еместігін көрсеткісі келді. Бірақ та Аллаһ тағала Мусаға хабар беріп айтады, ол білгендігі жайында. Содан кейін Муса келіп оған айтады, лақад алимта ма анзала хаулаи илля раббу самавати вал ард. Сен білдің ғой осы нәрселерді аспандар мен жердің Раббысы болған Аллаһ түсірген дейді. Басқа бір аятта айтады, وَقَالَ عَنْهُ عَنْ قَوْمِهِ وَجَحَدُوا بِهَا وَاسْتَيْقَنَتْهَا أَنْفُسُهُمْ ظُلْمًا وَعُلُوًا. Аллаһ тағала Фирауынның және оның қауымы жайында айтады, олар, яғни біздің аяттарымызды, дәлелдерімізді білді дейді, анық білді дейді, іштерінде білді дейді, бірақ та жер бетінде зұлымдық пен тәкаппарлық әрі
беделді және атақтылық қалау арқылы олар не қылды дейді? Оны жоққа шығарды дейді. Оны теріске шығарды дейді. Ал негізінде ішкі дүниелерінде олар сол нәрселерді, аяттарымызды, анық белгілерімізді бекітті дейді. Яғни Аллах тарапынан екенін олар сенді білді дейді. وكذلك من ينكر الرب اليوم من الشيوعيين إنما ينكرونه في الظاهر مكابرة وإلا فهم في الباطن لا بد أن يعترفوا أنه ما من موجود إلا وله موجد وما من مخلوق إلا وله خالق وما من أثر إلا وله مؤثر قال تعالى أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون أم خلقوا السماوات والأرض Бәлі юқинун. Айтады, қазіргі таңда да шығып жатқан, яғни коммунистер дейді, яғни Аллахтың жоқ екендігін айтып шығып жатқан коммунистер, яғни Карл Маркстың, Лениннің, тағы да басқалардың, немесе қазіргі таңдағы Қытайдағы коммунистік саясаттың жалауын көтеріп жүргендердің сыйқы, яғни көрінісі де осы сипатта дейді. Яғни олар іште Аллах субханаху ва тааланың барын, ол жалғыз жаратушы, ризық беруші екенін біледі, бірақ сыртқы көзге не қылады, оны жоққа шығарғылар келеді. Бірақ олар іште біледі ол нәрсені. Себебі дейді, әр бір жаратылған нәрсенің міндетті түрде оның жаратушысы болады. Бір жасалған бір заттың оның жасаушы адам болады. Мысалы, қайық өзінен өзі жасалмайды, оны бір адам жасау керек. Сол сияқты кез келген нәрсенің өзінің бір жасаушысы болады. Ал бұл әлемдерді жасаған, жаратқан ол Алла субханаху ва тааля. Сонысын айтады, әр бір жаратушының жаратушысы болады. Әр бір іздің сол ізбен жүріп өткен адамы болады. Немесе сол ізбен жүріп өткен нәрсесі болады. Жануары немесе тағы да басқасы болады. Сол үшін, яғни араби, яғни бадауи кісіден сұралады. Суэлі арабиюн, бір араби сұралады. Кайфа арафталла? Аллахты қалай таңдың? Сен Аллахтың бар екенін қалай білдің? Десе айтады, фақала әл-бағарату тадуллу әл-бағир. والأثر تدل على المسير فسماء ذات أبراج وأرض ذات فجاج أفلا تدل على العلي الخبير سوك الزي وال ألغى أعرابي كلسني جواب بلغينكين هيتا دا تيزيك يعني تيونن جرب اتكندك ندلل ديت يعني تيونن سول تيزيك تا تصب كتكندك ندلل ديت إز سول إزبين بر آدمنن نميسي بر جانوارن جرغيندك ندلل ديت فسما ذات أبراج жұлдыздарға толы болған аспан және кеңістіктер мен жолдарға толы болған жер ұлы болған барлық нәрседен хабардар болған Аллахтың бар екендігіне дәлел болмай ма дейді. Яғни сіз мысалы бір ізді қарап, бұл іздің бойымен бір адам жүріп өткенін айтасыз. Немесе бір жануар жүріп өткенін айтасыз, яғни бұл іздің үстінен міндетті түрде біреу жүріп өткендігін айтасыз. Ал енді осыншама аспандар мен жердегі жаратылыстарды әрі құбылыстарды көре отыра, соның барлығын, яғни бір жасаушы, жаратушы бір тәңір бар екендігін сенбеу, ол нәрсені тәңір бар екендігіне сенбеу, ол нәрсені бекітпеу, енді бұл қалайша ақылға сыймақ. Сіз бір нәрсені, мысалы, бір қаламсапты өзінен өзі жаратылған, өзінен өзі пайда болғанын жоққа шығарасыз. Бірақ осыншама, қаншама аспандар, қаншама денелер, үлкен заттар, соның барлығы қалайша өзінен өзі пайда бола қалды. Бұл әрине ақылға қонымсыз әрі сыйымсыз нәрсе. Сосын Алла субханаху ва тааля айтады: "Әм хулику мин ғайри шайин әм хумул халиқун". أم خلق السماوات والأرض بل لا يوقنون олар жоқтан бар болды ма немесе өздерін өздері жаратты ма жоқ әлде аспандар мен жерді жаратқан солар ма олар неткен сенбейді дейді яғни неткен нелік сондай дәрежеде олар сенбейді ол нәрсені айқын деп білмейді дейді яғни қателеспесем осы аятты естіген кезде Жубайр ибн Мутайм деген радиаллаһу анху сахаба айтады кәда қалби ан йатыр осы аятты естіген кезде менің жүрегім ұшып кете жаздады
менің жүрегім жарылып кете жаздады дейді. Себебі ол өте ойландыратын аят. Аллах тағала айтады, не олар жоқтан бар болды, немесе өздерін өздері жаратты. Не болмаса, олар жоққа шығарып жатқан, яғни Раббы жоқ деп жатқан адамдар сол аспандар мен жерді өздері жаратты онда дейді. Яғни сөзсіз бұның барлығы адамды ойландыратын сұрақтар. Сосын айтады, Жүбір ибн Мутайм радиаллаһу айтады, менің жүрегіме ең алғашқы иман кірген сәт осы аятты естіген кезде дейді. Яғни бұл аятты естіген кезде, яғни жүрегі жақсылық қалаған адамдар, жүрегі бір ақиқатты іздеген адамдар, негізі осы аятты естіген кезде, олардың жүректеріне Аллаһтың қалауымен иман қону керек. Егер Алла субханаһу ва тағала сол нәрсені қалаған болса. Сосын сөзін жалғастырып айтады. Тааммал аль-аалама куллаху. Улвийяху ва суфлийяху. Би джамии аджзаихи. Таджидуху шахидан би исбати сониихи ва фатирихи ва маликихи. Айтады, аспандар мен жерлерге қарап көр дейді. Ой жүгіртіп көр дейді. Алла субхана тааля Құранда көп деген аяттарда бізге не қылады? Ой жүгіртуді бұйырады. Аятта келгенде айтады: "Авалам янзуру фи малакути самавати валь-арди ва ма халака Аллаху мин шей". Олар аспандар мен жерге және Аллах тағала жаратқан нәрселерге қарамай ма? Сол нәрселерге қарап ой жүгіртпей ма дейді. Басқа бір аятта Алла субханаху ва тааля аспандар мен жерлерге қарап, аспандар мен жерге қарап ой жүгіртетіндерді Аллах субхана тааля мақтаған айтады Али Имран сүресінде. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. Олар дейді, сондай салихалы құлдар Алла субханаху ва тааланы тұрып та, отырып та, әрі жатып та, яғни бір жан бастап жатып та еске алады дейді. Сосын олар аспандар мен жерлерге уайтафаккаруна фи халқи самавати вал ард, аспандар мен жердің жаратылысы жайында ой жүгіртеді де айтады дейді. Раббана ма халақата хаза батила. Раббымыз, сен бұны бостан босқа, бекерден бекерге жаратқан жоқсың. Субханак, сен ол нәрседен пәксің. Яғни бір нәрсені бостан босқа жаратудан, бекерден бекер істеуден сен пәксің. Фақина азабыннар, ендеше бізді тозақ азабынан құтқара көр. Яғни олар ой жүгірту арқылы Аллаһтың ол нәрселерді бекерден бекер жаратпағандығына сенген, сол арқылы ертеңгі күні Аллаһ хабар берген жәннат пен тозақ болатындығын анық сеніп, олар не қылып жатыр? Осы аятта тозақтан пана тілеп жатыр. Яғни бауырлар, аспандар мен жерлердің, жалпы адам өзінің жаратылысы жайлы ойланса да, яғни Алла субханаху ва тааланың көптеген белгілерін, көптеген аяттарын, көптеген бізге хабар берген нәрселерін өз бойында, аспан мен жердің жаратылысында көретін болады. Сол нәрсеге көз жеткізе алады. Сосын айтады, бүкіл нәрселерді қарап көр дейді. Ол жердегі жаратылыстар болсын, немесе төбедегі жаратылыстар болсын, барлығын ойланып көр дейді. Осының барлығын сен оның бір жаратушысы, оны жоқтан бар етушісі бар екендігін неғылады дейді. Бекітіп тұрғандығын сен көресің дейді. Сол нәрсеге көз жеткізесің дейді. فإنكار صانعه وجحده في العقول والفطر بمنزلة إنكار العلم وجحده لا فرق بينهما وما بمنزلة إنكار العلم وجحده لا فرق بينهما وما تتبجح به الشيوعية اليوم من إنكار وجود الرب إنما هو من باب المكابرة ومصادرة نتائج العقول والأفكار الصحيحة ومن كان بهذه المثابة فقد ألغى عقله ودعا الناس للسخرية منه. وصنع سيلردن جارتوش سباريكين دغن جوقا شغارو بل بلمنن бар екендігін жоққа шығарумен бірдей. Яғни сол нәрселерді, яғни өзі көріп тұрған нәрселерді жоққа шығарумен бірдей дейді. Ла фарқа байнахума, ол нәрсенің екеуінің арасында ешбір айырмашылық жоқ дейді.
Ал қазіргі таңда коммунистердің, яғни Раббыны, Алла субханаһу ва тааланы жоқ деп мақтанып жүргендері, ауыз көпіріп айтып жүргендері бұл барып тұрған бір ақымақтық деді. Яғни ақылды істерден емес, бұл барып тұрған ақымақтық және адамдар олардың үстінен күлуге оларды итермелейтін бір істерден дейді. Яғни олар барып тұрған ақымақтық жасап жүр, әрі олар тек күлкінің астында қалады дейді, яғни сол амалдармен, өздерінің сол істерімен. Сосын айтады: "Қала шаиру, кайфа йосал илаху ва яджхадуху аль-джахиду ва фи кулли шайин лаху ая тадуллу аля аннаху вахиду". Алла субханаһу ва тааля қалайша қарсы келінсін және де қалайша оны жоққа шығарушы жоққа шығарсын дейді. Өйткені әрбір нәрседе оның жалғыз екендігіне дәлел болатын аяттар мен белгілер бар деп арабтардың бір ақыны айтып кеткен екен. Осымен шейхтің хафизаһуллах осы бірінші тарауға берген түсіндірмесі әрі сөзі тамамдалады. Бізде Алла субханаһу ва тааля жақсырақ білуші дей отыра сөзімізді аяқтаймыз. سبحانك اللهم بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.